Бүгінгі өтілетін тақырыбымыз 10-3 параграф, екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйелері. Біз сызықтық теңдеуді өттік, шешуді білеміз, графигін салуды білеміз. Енді сондайдың жүйелері кездесті. Яғни жүйе дегенімізді біз 5-ші сыныптан белгілі не істейміз? Екі теңдеуден тұратын. Бұл жердегі бізде бір айырмашылық, екі айнымалысы бар теңдеулерден тұратын жүйе. Екі не одан да көп болады ғой жүйедегі теңдеулер. Міне екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесі. Осы теңдеулер жүйесін шешу, осы теңдеулер жүйесінің шешімі дегеніміз екі теңдеуді де қанағаттандыратын шешім болса, сол осы теңдеудің шешімі болады. Тек біреуін ғана қанағаттандырып, екіншісінің тура тепе-теңдігі орындалмаса, онда бұл теңдеудің шешімі болып саналмайды. Сонымен есепті айтады, x-іміз 3 болғанда, y-іміз минус болғандағы, егер x 3 және минус 1 болғанда, y-іміз осы теңдеудің шешімі бола алама дейді. Онда ол үшін екі теңдеуге жеке-жеке осы сан мәндерін қойып көреміз. Біріншісіне қойсақ, 3 азайту минус 1 азайту 4 тең 0. Біріншісіне апарып x пен y-дің орнына келіп қойдым. Мына жерде плюс 4 болады. 4 азайту 4 тең 0. Яғни 0 тең 0 деген тура теңдік шықты. Онда бұл біріншісі қанағаттандырып тұр. Онда екінші теңдеуге апарып қоямыз мына жерге. X-іміз 3 қосамыз, y-іміз бізде минус 1 болатын. Азайту 2 тең 0. Мына жерде 3 азайту 3 болып тұр тең 0. 0 тең 0 тура теңдік шықты. 0 0-ге тең. Ондай болса, екеуінде қанағаттандырып тұрма осы екі сан. Онда бұл жердегі сандар жұбымыз 3-те, минус 1 деген сандар жұбымыз осы теңдеулер жүйесінің шешімі болады. Келесі теңдеулер жүйесі берілген. Теңдеулер жүйесінің шешімі мында x-іміз 2, y-іміз минус 3 дейді. Осы сандар жұбы теңдеулер жүйесінің шешімі болса, онда мына жердегі с1 мен с2-ні тап дейді бізге. Ондай болса, белгісізді табу үшін апарып тағы да жаңағы сан мәндерін орнына қоямыз, ары қарай жеке-жеке табатын боламыз. Бізге тап дегені с1 мен с2-нің мәні. с1 неше және с2 неше дейді. Апарып орнына қояйық. Біріншісінің орнына қоямыз. 2 қосу 3-тен 1 көбейту минус 3 азайту с1 тең 0. Қысқартып жүрейік, мына жерде кетті. Сонда 2 азайту 1 азайту с1 тең 0 болады. Содан кейін мына жерде 1 шығады, минус с1 тең минус 1, онда с1 тең 1 шықты. Тауып алдық с1-ді. Екіншісі, енді бізге с2-ні табу қалды. Онда екінші теңдеудің орнына апарып жаңағы шешімді қоямыз. Мына жерге есептей берейін. Минус 2 қосу минус 3 қосу с2 тең 0. Апарып минус 5 болады. Қосу с2 тең 0. Онда с2 дегеніміз 5. Міне. Бізге тап деген екі белгісізде таптық. С1-іміз 1 екен, с2-іміз 5 болды. Апарып орнына қойып осылай табады екенбіз. Бұрынғы теңдеуді шешумен бірдей. Тек орнына апарып қоямыз, дұрыстап. Әр x-ның орнына, y-дің мәнін y-дің орнына апарып қоямыз. Бұлай болса, үшінші есепті қарастырайық. Үшінші есепті айтады, x тең 4, y-тен минус 3 болғандағы теңдеулер жүйесін құрастыр дейді. Яғни өзіміз шешімі осы болатын теңдеулер жүйесін өзіміз құрастырамыз. Ол үшін біз екі айнымалысы бар сызықтық теңдеудің формуласын жазып қояйын. Ол ax қосу by қосу с тең 0 болатын. Бұл сызықтық екі айнымалысы бар сызықтық теңдеудің формуласы. Дәл осы түрде болу керек, соған өзіміз ойымыздан алайық. Мысалға, мен алайын 2x қосу 3y деп алайын. Олай болса, x-іміз 4, y-іміз минус 3 апарып орнына қоям. Сонда 2-ге 4-ті көбейтем, қосам 3 көбейту минус 3. Сонда мына жерден 8 азайту 9 болады.
азайту 9. Сол кезде шығады мына жерден -1 шығады. Яғни екеуі 0 тең 0 тура теңдеу шығу керек қой. Онда мына жер 8-ге біреу жетпей тұр екен. Сондықтан мен қосып берем 1-ді. Плюс 1 болса 0 тең 0 деген тура тепе теңдік шығады. Міне, осылай 1-ді қосып берем, сонда апарып орнына қойғанда тура тепе теңдік орындалады. Онда керек емесін өшіріп тастаймын да, екінші теңдеуді құрастырамын. Екінші теңдеуді -3х деп алайын, қосу 5y деп алайын. Онда апарып орнына қоям, 4 -3 көбейту 4 қосу 5 көбейту -3 екен. Есептейік, мынау -12 азайту 15 болып тұр. Екеуі де теріс таңбалы, сонда мына жерден -27 шығады. Онда маған +27 керек. Ең соңында 0 тең 0 тура тепе теңдік шығу үшін жоқ нәрсені біз жетпей қалған немесе жоқ нәрсені осы жерге апарып қосып береміз босымшы ретінде. Сонда апарып орнына қойған кезде 0 тең 0 тура тепе теңдік шығады. Сонымен міне мен құрастырып алдым осындай бір теңдеулер жүйесін. Осылай ойларыңа сан бет тура тепе теңдігі орындалатындай теңдеулер жүйесін шығарасыңдар.